қытай үкіметі интерполдың жоғалып кеткен башысы мэн Хунвейдің тұтқындалғанын растады оны елдің коррупциямен күрес ведомствосы қолға түсірген ресми бейжіңнің мәлімдеуінше өнше, Хунвей жемқорлық үшін күдікке алынып оған қатысты тергеу жүргізіліп жатыр алайда әлемнің бас полиция нақты не үшін айып талып отырғаны белгісіз интерпол жексен күні мәлімдеме жасап мэн Хунвейден басшылықтан дереу отставкаға ету туралы өтініш алғанын хабарлады хунвэй қытай қоғамдық қауіпсіздік министрінің орынбасары қызметінде атқарады интерполдың штаб патері францияның лион қаласында орналасқан Хунвей қыркүйектің 25 бесінде қытайға аттанғаннан кейін ізім қайым жоғалды соңғы айларда қытайда бірнеше адам жоғалып кетті олардың қатарында миллиардерлер мемлекеттік қызметкерлер танымал жұлдыздар бар